Қайырлы кеш, достар, сіздермен Review News. Эфирде мен Ержан Мұхатаев, өздеріңізбен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:35-те шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Эксклюзив. Қырғызстандық хитмен Улукман Апа Алматыда. В этом году ждет большое шоу. Ирина Қайратовна, Асха Принц, Дела Кур, Шиза концертке қатысқаны үшін қанша гонорар алды? Су. Мясная нарезка, фруктовая нарезка и орамал был. Олжас апай Нышанбек Жұбанаевқа өкпелі ме? Просто мынау группаласымыз өзіміз тете ғой енді. Очоудың базынасына Нышанбек не дейді? Ол жекен қалжыңдаған ғой. Қайрат Нұртас versus Ирина Қайратовна. Қайрекеге қарсы тұратын күш Қазақстанда жоқ деп ойлаймын. Review News КН мен ИК-ның мега концертіне 2 билет ойнатар. Между нами расстояние, но я слышу твое дыхание. Бұл хиттің авторы Улукман Апа Алматыда соло концерт өткізді. Кешке келген фанаттар Улукманды ғана емес, Ирина Қайратовна, Шиза, Асха Принц, Дела Кур сынды топ артистерді тыңдап, құлақ құрышын қандырып қайтты. Қырғызстандық рэпер оларға қанша гонорар төледі? Айдана Шалқар анықтады. Бүгін махаббаттан баз кешіп жүрген алматылықтардың бәрі осында. Олардың басын қосқан қырғызстандық хитмен Улукман Апа. ТМД тыңдарманның фаворитіне айналған Улукман дәл қазір мына сахнаға жан бітіретін болады. Олай болса, бірген кетейік. В этом году ждет большое шоу. Бұл жолы жанды дауыстағы үлкен шоу болады. Бірнеше артист сахнаға шығады. 2023 жылы өткізген концертке қарағанда кәсібилігіміз артты. Ең танымал тректер бар даусымен қосылан деткен фанаттар. Бұл кеште Улукман Апа жалғыз болмады. Ирина Қайратовна, Асха Принц, Шиза, Дела Курсында топ артистер бірінен соң бірі сахнаға шығып тыңдарманды есінен тандырғандай. С ребятами очень давно знакомы. Жігіттермен достығымызға бірнеше жыл болды. Қазақстанда концерт ұйымдастыруды жоспарлаған сәттен бастап оларға ұсыныс білдірдім. Біздің бірлігіміз өте керемет. Қазақ қырғыз бір туған деп бекер айтпайды ғой. Бүгін Улукман Апаның концертінде өнер көрсеттіңіз. Тығыз графигіңізге қарамастан бірден келістіңіз ба? Ассаламу алейкум. Я сразу келісім. Улукман Апа наш брат. Всегда қолдап жүреміз бір-бірімізді. Красавчик. 2018 жылы біз Исуккүлге барған кезде олар бізбен бірге сұхбат еткен бір күнде. И сол кезде өлеңдерін естідім да крутой деп айттым. А потом он начал стрелять уже. Қай әні құлағыңыздың түбінен кетпей ойнап тұрады? Прям еттім дамайын мен Улукман Апаны. Бірақ но я сказал им не сегодня, не сегодня. Говорю им не сегодня, дейтін өлең бар. Громче Алматы. Бір қызығы, сахнада өнер көрсеткен хитмендер Улукманнан бір тиын да алмаған. Они гонорар не брали. Бүгін олар тегін өнер көрсетті. Мүлде гонорар алған жоқ. Барлығы шын ниетпен қолдап келіп отыр. Бүгінгі концертте өнер көрсету үшін қандай талаптар қойдыңыз? Су. Мясная нарезка, фруктовая нарезка и орамал был. Дэля Казош. Мен альбомында бірге трек болады. Улукман Апа, я жду твой куплет. На дверь жерлеңіз, Улукман Апа. Мама, мен әлі телевизордамын. Вот это минуты три до сих пор в телевизоре, мам. НТК-дан көре аласыз. НТК, мам, привет. Жақсы, рахмет. Всем пока. Мам, кеттім мен телевизорға. Очень хочу записать трек с Ириной Қайратовной. Алдағы уақытта Ирина Қайратовнамен, Асха Принцпен, Шизамен фит жазғым келеді. Былтыр Скриптонитпен коллаборация жасағанбыз. Әділмен тағы бірлесіп ән шығару жоспарында бар. Улукман Апаны қашаннан бері танисыз? Оның шығармашылығын қашаннан бері білесіз? Осы 42 айынан бері, примерно плюс-минус. Шизамен шықты ғой бір клиптер, содан бастап, я, тыңдап кетірмін. Жаман ойлар мазалайды мені. Блин, прямо четко білмеймін, бірақ бірінші рет көбісі сияқты тиктоктан естідім өлеңдерін. Между нами расстояние, но я слышу твое дыхание. Деген өлең. Ема, обожаю осы өлеңді. Улукманның бүгінгі кешінен біз Нұрайтта кездестіріп қалдық. Көңіл күйің қалай? Күшті, күшті, күшті. Тусовка, движняк, движняк. Помнишь, тан-тан-тали.
Тан-тан-тан-тара-тарай. Все. Шынымды айтсам, осы жақыннан бері, осы жақында тыңдап бастадым. Ал Ирина Кайратовнаны, Дэляны поддержать еді үшін келдім. Дэля, Ика, Алдик, давайте, I love you. В основном Шиза мен фит айттой, содан бері жақсы тыңдап көттім. Сосын скриптонитпен айтты, короче, потолок. Между нами расстояние. Бірден, нәне, обед. Короче, блем, естем блем. Лукманабо, Ирина Каратовна, Делакур, Асқа Принц, Шиза. Бүгін хитмендерден құралған комбо концерт болғанына күмән келтіре алмаймыз. Тіпті қосыла әндетке фанаттардың дауысынан құлағымыз естімей қалғандай. Ерекше вайп сыйлаған Лукманды Алматы тағы да күтеді. Оппенгеймер vs. Барби. Қос туындының шайқасы әлі де жалғасуда. Бұл жолы Оппенгеймер триумф тағына жайғасты. Оны ақштың актерлар гильдиясы, яғни SAG Awards 2024 шарасы мәлімдеді. Лос-Анджелесте премия дүркіреп өтті. Голливуд жұлдыздарының басын біріктірген SAG Awards 2024 салтанатты шарасы биыл 30-шы мәрте ұйымдастырылып отыр. Қызыл түстің орнына көк түсті кілем жайған жоба авторлары кино жұлдыздарын ғана емес, музыканттарды да арнайы шақырған. Мәселен, Blue Carpet-те Селена Гомес, Билли Айлиш сынды өнерпаздарды байқауға болады. Шараның шымылдығын «Дьявол Нойс Прада» фильмінің басты кейіпкерлері ашты. Мэрил Стрип, Энн Хэтуэй және Эмили Блант арнайы сөз сөйлеп, үміткерлерге сәттілік тіледі. SAG Awards пайымымен Оппенгеймер үздік фильм. Сонда Ленда үздік актерлік құрам номинациясында еленді. Ал Роберт Оппенгеймердің рөлін сомдаған Киллиан Мёрфи үздік актер деп танылды. My Oppenheimer crew, my Oppenheimer... Оппенгеймердегі командам екінші отбасыма айналды. Түсірілім алаңында кәсіби актерлардан үлкен тәжірибе жинадым. Мен мұндай қолдауды бұрын соңды көрмегем. Барлықтарыңызға рахмет. Дәл осы туындыда бой көрсеткен Роберт Дауни кіші екінші пландағы үздік актер атанды. Ол бұл жеңісіне әзілмен жауап берді. Why me? Why now? Құрметті шара ұжымы, неге мен? Өзге үміткерлерге қарағанда жолым болушы екен өзімде білем. Оны қайтадан дәлелдеудің қажет жоқ. Дегенмен басымды иіп алғыс айтам. Режиссер Крис Ноланның сенімін ақтадым деп ойлаймын. 2023 жылдың қорытындысы бойынша үздік актриса деп Killers of the Flowers Moon фильмімен Лили Гладстоун марапатталды. Телехикаядағы үздік драмалық роль номинациясы актер Педро Паскальға The Last of Us лентасы үшін табысталды. Кеште Барби жұлдызы Марго Робби бой көрсеткенімен өкінішке қарай хит туынды бірде-бір жүлде ала алмады. SAG Awards жеңімпаздарын марапаттап жатқан тұста Миланда сән апталығы басталды. Әуелі Dolce & Gabbana-ның көз қыз топтамасы таныстырылды. Шоу жұлдыздары қатарында Ирина Шейк те бар. Оның жүзі торлы пердемен жасырылған, ал жартылай жібектен тігілген бантпен безендірілген қара мөлдір көйлегі көптің талқысына түсті. Итальяндық брендтің жаңа топтамасына туксидо, яғни смокинг атауы берілген дизайнер шабытты ерлер киімінің элементтерінен алғанын айтады. Сәнгердің қолынан түрленген әйелдер лугы қонақтарға ерекше әсер қалдырды. Әсіресе қысқартылған етек, жауырынан жағалай қондырылған жылтыр тастар, кеуде тұсқа тақау тігілген шілтер көздің жауын алардай. Бұл жолы қою түстерге басымдық берілген. Көрсетілімнің көркін қыздырғандар қатарында Наоми Кэмпбелл, Ева Герцикова да бар. Олардың бөксесі ашық, бел тұсына бант байланған. Еріндеріндегі қызыл далап образды толықтырып, соңғы нүктесін қойып тұрғандай. Ал қадірменді қонақтар арасында танымал модель Эшли Грэм болды. Оның қасында актриса Эва Мендес алдыңғы қатарда отырды. Музыка жаңалықтарына ойыссақ, Мирас Жүгінісовтің әр бейне баяны бір кино. Хитмен бұл жолы Номад Станс каскадерлармен бірігіп клип түсірді. Шерхан Пірназар мен Фариза Ескермес ғашықтарды ойнайды. Қалымызда болашаққа екі жолдыма, екеумізге ең керегі болды салғана.
Агент 007 Мираж Жүгінісовтың жаңа бейне баяны басы мен аяғы кульминациясы бар құдды өркино дерсіз. Жолдама композициясына қаржыны аянып қалмағаны байқалады. Мини-фильмнің кейіпкерлері Шерхан Пірназар мен Фариза Ескермес. Қос қашықты сомдайтын актерлар өмірлеріне төнген қауіппен күреседі. Димаш Құдайберген дерсті қуантты. Жаханның жанарын жаулаған жұлдыз «When I've Got You» трегіне бейне баян сүрді. Жанры – хоррор. Димаш басты рөлде. Ол апокалипсисте зомбидан сүйіктісін құтқарады. Құдайберген тегі Түркияның Ыстамбұл қаласында бүгін өтетін жеке концертінде дәл осы клиптің тұсауын кеспек. Ғалымжан Молданазар Айсултан Сейітовтың қара студиясымен бірікті. Музыкант кинокомпанияның қолдауымен «Қараңғыда» атты клип түсірді. Әділет Әбіш режиссерлік еткен мюзик видео достық, үміт және мейірімділік тақырыптарын қамтиды. Молданазар мюзик лейблінің YouTube каналына шыққан бейнебаянның ұзақтығы 7 минут. Нұршанбек Жұбанаевтың таптымау сені толық метріне көңілі толмайды. Бұл мәлімдеме Олжас Абайдың шамына тиді ме? Кім білсін? Эй, группалас, есіңді жинатайын деп жауап қатты. Қос парталастың арасынан қандай қарамысы қойтты. Актерлардың кино нарықта бөлісе алмай жүргені бар ма? Сымбат Сағындық очоудың өзінен сұрады. Соңғы кездері очоуға әріптестері тарапынан әңгіме сөз көбейген даудың басы Нұршанбек Жұбанаевтың сұхбаттағы сөзінен басталады. Олжас оған сторисінде назалы жауап қатқанды. Нұршанбек Жұбанаевтың таптымау сені туралы айтқан хейтінен кейін, «Эй, группалас, есіңді бір жинатайын» деп ашулы адуынды жазба жарияладың. Ойын ба әлде өзара қалай? Ойын енді. Группалас болғаннан кейін енді басқаға сөзің нетпейді ғой, былайша айтқанда басқа көңілде отырмаймын мен. Просто группаласымыз өзіміз тете ғой енді, былайша айтқанда бір-бірімізге жаңағы боқтай береміз, неде бір съемкада кездесіп қалған кезде жаңағы таласып қаламыз, бәсекеге түсіп қаламыз өзімізше іштей. Олжас ойын деп қысқа қайырса да, қос тарапты тыңдау үшін бұл сауалды Нұршанбек Жұбанаевтың өзіне қойып көрдік. Таптымау сені толық метр туралы бір өткір пікір айттыңыз. Осы сұрағаға, соңғы сұрақ. Олжас Абай кейін өкпесін айтты. Жоқ, жай ол жекен қалжыңдаған ғой. Жай прикол ғой, бәрі прикол, қалжың ешқандай ойында не жоқ. Просто кейде сондай біздің актерлардың арасында сондай ойын күлкі витамин болады. Онда тұрған ештеңе жоқ. Олжас елдің сөзіне елегізбей, ақырын ғана аяңдап кинодағы кәсіби мәнсәбін жасап келеді. Ол тіпті жақын күнде Қазақстанның үздік актер атануы бек мүмкін. Үздік актер номинациясына ұсынылып жатырсың? Иә, үздік актер номинациясына беріпті. Дайынмын алуға. Очоу жақында ғана Дариға Бадықовамен бірігіп кино таспалауға кірісті. Дариға, бұндай маңызды істе бір-бірімізге демеу болуымыз керек дейді. Олжас бірнеше сұхбаттарда айтып қалды, мені депрессиядан алып шыққан Дариға деп. Білмеймін оны қаншалықты енді үйтіп айтып жатса, конечно, рахмет. Жалпы кішкене өзіме қарағандашы Сымбат. Біреуге мотивация бергенге құмар сияқтымын. Біреуге мотивация беремді, өзіме келгенде сол мотивация кейде жоғалып кетеді. Может, сондай бір мотивация беріп, солай бір Олжасқа бір септігім тиген шығады. Елеман Есентаевқа мотивация «Родной 2» толық метрінің кассадан жинап жатқан миллиондары. Комедия прокатта әлі тұр. Продюсер сиквелдің жалғасын түсіруге дайындықты бастап кеткен. Бұл жолы актерлық каста Сергей Безруков болуы мүмкін. Елеман Ревинюске арнайы спойлер жасады. Давай, но родныйлардың көзінше ұрыспай, аман есен Шымкентке жетіп алайық, ә? Шымкентке? Айдоха, мен өзім кайфат етіп тұрған жоқпын, ә? Анау шал ғой, қартайғанда қылық шығар. Родной 2-нің кассалық жиыны өте жақсы болып, топ жарып шықты. Енді қалтаға теңге түскеннен кейін бірден іске кірісіп кеттіңіз ғой, ә? Касса әлі түскен жоқ, әлі кино болып жатыр, я шүкір жақсы болып жатыр, бірдене проекттерді түсіріп тастаймыз деп шешіп жатырмыз. Айдос, спортсмен жігіт, Қазақстанда алған, КМС, КМС деп көмек, КМС. Потому что тупой, да он тупой.
еске салсақ, родной картинасы Кыргызстандық Аяш комедиясының ремейк нұсқасы. Әдетте фильмді Айыр Қалпақты ағайынмен бірлесе таспалайтын Елеман Есентаев бұл жолы мүлде басқа киногерлер болады дейді. Тіпті актерлік құрамда да өзгеріс бар. Қазір сол келісім жүріп жатыр. Мүмкін шетелде мүлдем басқа история болады. Сол шетелде түсіріп көреміз ба деген ой болып тұр. Демек, бұрынғы актерлік каст болмауы мүмкін, иә? Жоқ, бұрынғы актерлік каст қалады, тағы да қосылады. Жаңашылдықты көздеген кинопродюсер тәуекелге бел буудан да тайынбайды. Роднойдың үшінші бөлімінде танымал ресейлік актер Сергей Безруков та төбе көрсетуі әбден мүмкін. Бір спойлер беріңізші НТК үшін. НТК үшін спойлер ма? Так, о, білмеймін, ол да 50-50 ол спойлерім. Сергей Безруков түсетін сияқты. Точно, ма? Ау? Точно, ма? Жоқ-жоқ, сонда зияқты, басымызда сонда тұр. Хотя бы көк шай беруге болады ғой, давлением көтермей, мен дұрай. Қонақтар кетсін, сосын шешесін. Жылан дейін десем, жыландар ренжіді. Родной үш картинасының кассасы мыс-мыс ақшаға тола ма, кезі келгенде көреміз. Ал Kanye West-тің Vultures One альбомы 7 күнге жетер-жетпес уақытта 1 миллион доллардан аса пайда әкелген. Табыстың басым бөлігі стримингтік платформалардан басқасы сатылымнан түскен. Kanye өзі ойлап тапқан жаңа келісім шартқа сәйкес, орындаушымен оның музыкалық серіктесі Ty Dolla $ign қаражаттың 90%-на ие болады. Ал бұған дейін West барлық альбомынан пайданың тек 14%-ын алып отырған. Қалғаны компанияның қалтасында. Бұл рэпердің мансабындағы алғашқы рекордтық көрсеткіш. Естеріңізге сала кетейік, бір ай бұрын әртіс Титанды тіс салдыруға 1 миллион доллар жұмсағанды. Меломандарға керемет жаңалық. Қайрат Нұртас пен Ирина Қайратовна тобы концерт бермек. Бұл тыңдарман күткендей батыл емес. Коллаборация. Себебі икалы Қалдияр Жапарханов кенге қарсы тұруға қорқатындарын жасырмайды. Ревеню сол концертке 2 билет ойнатады. Қайрат Нұртас пен батыл. Бұл бір қызық эксперимент сияқты. Бұл батыл емес, бұл концерт. Бұл концерт Қайрекеге қарсы тұратын күш Қазақстанда жоқ деп ойлаймын. КН мен Иканың концерті 6 наурыз күні Алматы аренада өтеді. Жігіттердің кешіне тегін бару үшін мен қоятын сауалға дұрыс жауап бер. Сонымен сұрақ. Делакур мен Улуп Манапа қалай танысты? 18-ші жылы біз Исуккүлге барған кезде олар бізбен бірге сұхбат еткен бір күнде. Инстаграмдағы біздің ресми ревенюс парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауап жазып белсенділік танытқан көрермен әдеттегідей жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштасамын, келесі бағдарламада көріскенше.